Дала жұмыстары демін басып, табысты таразылайтын шаққа таяды. Жаңа қорған, Сырдария, Жалағаш аудандары сыр салысын ору, бастыру науқанын толықтай аяқтап, сары көздің шалқар байлығын қамбаға құйып алды. Жалпы аймақ бойынша диқандар 78592 гектар күріштің 95,9% орып үлгерді. Орташа өнім гектарынан 54,7 центнерден келуде. Енді аудандар көрсеткішіне жеке тоқталсақ. Жаңғырған ауданда 6072 гектар күріш алқабы 100% орылып бастырылды. Шиелі ауданда егілген 10750 гектар күріштің барлығы орылып, 92,3% бастырылды. Сырдария ауданы бойынша бұйыл 20728 гектар сыр салысы егілсе, бүгінде ол толық орылып бастырылды. Жалағаш ауданында да егілген 18502 гектар күріш толығымен орылып бастырылды. Қармақшы ауданында 12773 гектар күріштің 95,1% орылып, оның 86,6% бастырылды. Қазалық диқандар биыл 6361 гектар күріш ексе, қазір 61,8% орылып, оның 75,4% бастырылды. Ал Қызылорда қаласындағы 3406 гектар күріштің 94,6% орылып, 82% бастырылды.